Басың ауырған жоқ па? Ауырды, бит қозғалсам, қатты қозғалсам, ауыр басқа береді. Бұл экотакси компаниясының 28 жастағы жүргізушісі әуежай алдына келген Ильясты белгісіз үш жігіт жабылып соққыға жыққан. Есін жоғалтқан азаматты бұзақылар 4-ші аурухананың алдына тастап кеткен. Үш күннен соң оңалған жігіттің жағдайы қазір бір қалыпты. Науқас 14 мамыр күні біздің ауруханаға жеткізілді. Түскен кезде диагнозы бас миын шайқалуы. Қазіргі күнде жағдайы тұрақты, есі анық. Керекті ем толық көлемде алып отыр. Экотакси жүргізушісінің айтуынша, әуежайдан шыққан қонақты Қордайға $300 апарып келген. Жұмыс орнына қайта келген Ильястан әуежай маңындағы таксистер тапқан табысының бір бөлігін беруді талап еткен. Бір бала келіп айтты, маған доляңды бер, Қордайға барып келгенсің. Сон доляңды берсей деп. Мен айтқанмын оған, сен шатаң жоқ қой сен вообще. Содан төбелесіп кеттік. Сон кейін жабылып кетті маған 5-6. Ұрып тастады, талдырып, больницаға тастап тастады. Салық төлеп жұмыс істейтін таксопарк әуежай алдынан арнайы орындалған. Ол үшін бөлек ақша төлесе де, қаптаған заңсыз таксистер жұмыс істеткізбей отыр. Сырттан келген шетелдіктерге таласып, Алматы қаласын ұятқа қалдырып жатқан тұстары да көп кездеседі. Іштегі частный извозчиктер дейді, өздерінің машиналарымен жүретін. Солар бізге жұмыс істетпей жатыр. Олар өздері ішке тұрып алады, біздің таксистер ішке кіргізбейді. Ловудыға барып айтсақ, олар бізде адам жетпейді, олар қууға дейді. Содан енді қазір біздің водительдер сол стоянкада тұрады, сол стоянкада тұрып клиенттерін алып кетеді. Частный извозчиктер іштен өтірік алдап бізден көрсеткен тарифті 500 теңге десе, оларға біз сізді 400 теңгеге жеткіземіз деп, 10 километр аппараттан біз сізден километр 400 теңгеден деп айтқанбыз деп. Экотаксидің қызметі жабайы жекеменшік шопырларға жақпады, сондықтан олар қолдан келген қасандықтың бәрін жасап бағуда. Осы такси паркіне қарасты көліктердің дөңгелектерін тіліп, терезелерін шағып кету оқиғалары бұған дейін де тіркелген болатын. Әмір Болат Құсайынұлы, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.